көлік жүргізушілеріне жағымды жаңалық. Әл-Фараби даңғылына сағатына 80 шақырым жылдамдық режимі қайтарылды. Оған қоса Сайын көшесінде және шығыс айналма автокөлік жолында жылдамдық режимі де өзгерді. Осы мәселеге қатысты көлік жүргізушілерінен Алматы қаласының әкімі Бақытжан Сағынтаев тағайындалғаннан бері 800-ден астам өтініш жолданған. Бір анығы, орташа жылдамдықты 60-қа түсірілгенмен апатты жағдай азаймаған. Мұны Алматы қаласы қоғамдық кеңесі де жөн көргендерін айтады. Сағатына 80 шақырым жылдамдықты енгізген күннен бастап автожүргізушілер тарапынан ұдайы өтініш келіп түсіп жатты. Барлығының өтініші бір. Ол Әл-Фараби даңғылы, Сайын көшесінде және шығыс айналма жолындағы сағатына 60 шақырым жылдамдықты алып тастау. Осыған байланысты заңгерлер мен тәуелсіз автомобилистер одағы мамандар арнайы зерттеу жүргізді. Нақты не өзгерді деген? Апатты жағдай 60-қа түсіргенімізбен мүлде азаймаған. Түйіндей келе, апатты жағдай жүргізушінің жол ережесін білмеуімен темір тұлпардың техникалық жағдайына байланысты. Яғни жолдағы апатты азайтуға белгіленген жылдамдық режимінің пункті соңынан көрсетілген.